Армысыздар агайын, бүгінгі қонағым Қазақстан мұсылмандар басқармасының төрағасы бас мүфти Ержанғазы Маемиров. Қош келдіңіз. Рахмет. Құрметті көрермен, бағдарламамыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса Астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласуға толықтай сіздердің мүмкіншіліктеріңіз бар. Ержан Қажы, мен естідім, сіздер Алматыдан Астанаға көшіп келіпсіздер. Солай ма? Не себептен? Бисмиллахиррахманиррахим. Расында да біз Алматыдан елордамызға негізгі құрамды көшіріп әкелдім. Тіпті бір аптадан асты жұмысымызды да бастап кеттік. Әйтсе де Алматыдағы діни басқармамызда өз жұмысын тоқтатпайды. Өйткені оңтүстік өңірде біздің мешітіміздің басым көпшілігі сол жақта болғандықтан оңтүстіктегі Алматыдағы діни басқармамызда өз жұмысын Құдай қаласа жалғастырады. Астанаға, елордаға келгеніміздің себебі үлкен. Өйткені бұл жердегі діни бірлестіктерменен, басқа да орындарменен ынтымақтаса жұмыс істеу үшін елордада болуымыз өте маңызды. Екіншіден, Астана Қазақстанның орталық аймағы болғандықтан, мынау облыстардағы өкіл имамдардың жұмысын жіті қадағалау үшін географиялық жағынан да біз үшін өте тиімді болып тұр. Тағы да мен бір сұрағым бар, көрермендер қоятын шығар деп мен ойлаймын. Сіз келгелі осы дін мен дәстүрге үлкен мән беріп жатсыздар екен. Себебі неде осының барлығы? Жалпы дін мен дәстүрді бағзы бір адамдар бөліп қарауға тырысты. Рас қой. Ол дін бөлек, біздің дәстүріміз бөлек деген сияқты пікірлерде қоғамда қалыптасты. Бір оқиға болды. Осы мәселені көтерер кезде оңтүстікте Сарыағашқа бір іссапармен бардым. Сонда жаңағы бір үлкен ақсақал көшенің басына түсті. Бері қарай келе жатыр екен. Бір үйден, сол үйде бір қатын болған бекен Құдай тамақ, бір 3-4 әжелер шықты. Сонда ана ақсақал көшенің басына түскенін көріп, жаңағы әжелеріміз жолды қиып өтпестен қаз қатар тұра қалып, сол ақсақалдың өтіп кетуін күтіп тұрды. Расы керек, бұған мен өте бір таң тамаша қалдым. Өтіп бара жатқан кезде жаңағы 3-4 әже иіліп сәлем салды. Сонда ақсақалы бар, жаңағы ақсақалымыз өтіп бара жатып, көзін қиығын ғана тастап, бақытты болыңдар, айналайындар деген естідім. Ол кісі имам емес. Имам емес. Сонда бұл біздің дінімізден ғой дедім. Қалай біз дәстүріміз менен дінімізді бөлек қараймыз? Кешегі кеңестік кезде дінімізді сақтап келген осы дәстүріміз емес пе дедім. Деген үлкен бір ойға қалдым. Содан жұмысқа келгеннен кейін Алматыға осы дін мен дәстүр деген кітапты қолға алдық. 2014 жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы дін мен дәстүр деп жарияладық. Соның аясында біршама іс-шараларды өткіздік. Расында да мынау біздің мақал-мәтелдеріміз де алатын болсақ, сол мақал-мәтелдердің мағынасы Құранның аятында немесе пайғамбарымыздың хадисінде бар. Яғни біздің салт-дәстүріміз дәстүрлі дінімізбенен біте қайнасып кеткен. Жаңағы дінді көтеретін болсақ, міндетті түрде ішінде дәстүріміз бар. Дәстүрімізді көтеретін болсақ, міндетті түрде дініміз бар. Біз осы дәстүрді көтеру арқылы халықты дінге жақындатамыз, мешітке жақындатамыз. Осы тұрғыда біз осы дін мен дәстүр жылын белгілеп, осы кітапты шығардық. Құдай қаласа, осы дін мен дәстүр кітабымыздың екіншісі жарық көрген жатыр. Мынау баланың дүниеге келгеннен бастап, ер жігіт болып үйленгеніне дейінгі
өзіміздің салт-дәстүрлеріміз бар ғой. Yeah. Жаңағы тұсауын кесуі бар, тағысы тағысы бар. Осының бәрі біздің дінімізбен ұштасып кеткен. Со жерлерін жетіп көрсеткіміз келеді. Яғни жақындатқымыз келеді дін менен дәстүрді. Ол діннің өзінде дәстүрге үлкен маңыз берген. Құранда да дәстүрменен жаңағы фәтуа жаса дейді. Бұл нені айтады? Әр елдің, әр мемлекеттің, ұлттың өзінің дәстүрі бар. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде де біз әр адам баласын әр ұлттан жараттық дейді. Ал жарайды, ол әр ұлт екен, өзбекті өзбек екен, ұйғырдың ұйғыр екен, біз оның салт-дәстүрі менен тілінен ажыратамыз. Міне Алла Тағала ажыратып қойған нәрсе. Сонда салт-дәстүрдің дінге ешқандай да бір қарама-қайшылығы жоқ. Қайта біте қайнасып кеткен. Біз осыны көбірек көтеруіміз керек. Мынау өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа мынау салт-дәстүрімізді бойына сіңірсек, ол азамат отаншыл елді қорғайтын үлкен тұлға болып өседі. Ержан Қажы, осы биыл қажылыққа сіз өзіңіз бардыңыз ба? Биыл қажылыққа бармадым. Бізде қанша адам барды осы биыл? Қалай болды? Иә, Құдайға шүкір, мынау 2000 жылға дейін бізде 500 адам, 400 адамға дейін баратын еді. Бұрындары. Ие, бұрындары. Биыл 2014 жылы қажылыққа 5000 адам барды. 5000 адам. 5000 адам. Бұл да бізді қуантатын жағдай, өйткені халқымыз имандылыққа бет бұру бар және халықтың әл-ауқаты жақсарып жатыр. Бұл өзіңіз білесіз, ораза намаз тоқтықта. Халықтың әл-ауқаты жақсармаса, анау қажылыққа барып келу оңай тимейді. Құдайға шүкір, осы 5000 адам Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы миссия қажылық миссиясы бар. Ол дегеніміз сол 5000 адамға қажылыққа барып келгенше қызмет көрсетеді. Ол 30 имамымыз барды. Әр жаңағы фирмаға бір-бір имамнан беріп, сол жаңағы қажылыққа барған қажыларымыздың қалай дұрыс қажылық жасау керек екенін үйретті жол бойы қажылықта. Және сол жерде қажылыққа барып қайтқанша уағыз айтты. Онымен қоса өзімізбен бірге осы дәрігерлерді апарамыз жылда. Сол дәрігерлеріміз 24 сағат қажыларымызға қызмет етті. Ол жерде арнайы жаңағы дәрігерлерге керек нәрселердің бәрін, жабдықтардың бәрін дайындап алдын ала сөйтіп қоямыз. Мынау жасы үлкен ақсақалдарға, үлкен кісілерге сол арабтардың сол жергілікті дәрілері жаға қоймайды. Осыны біз ескере отырып, биыл 700 мың теңгеге дәрі апардық. Жалпы қажылық миссиясы биыл жақсы өтті. Мен тағы да айта кетейін, Ержан Қажы, бұрын жылдары әр түрлі әңгіме болатын еді. Биыл осы былтыр мен көп естіген жоқпын осыған байланысты. Ол істеліп жатқан шараларға байланысты шығар деп мен ойлаймын. Екінші мен сұрағым, тағы да бір жақсы бір дәстүр енгізіп жатыр екенсіздер, мынау қарт үйдегі кісілерді өздерінің қаражаттарымен алып бара жатсыздар ма? Қалай осында? Енді бұл пайғамбарымыз айтады, қарты бар үйде береке бар дейді. Сондықтан қарттарымыз біздің қазынамыз, осы бүкіл тұтас Қазақстанның берекесі осы қарттарымыз деп білу керек. Осы тұрғыда біз Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы қарттар үйіменен тығыз байланыстамыз. Сенбілік жаңағы қандай бір шаралары болса, біз сол қарттар үйінен табыламыз. Менің өзімде қарттар үйіне жиі барып тұрамын. Бір барғанымда жаңағы қарттар үйінің ішінде бір бөлмеде кішкентай намазхана жасап қойып, ақсақалдарымыз жаңағы намаз оқып отыр екен. Соған қатты ырза болдым. Сонан кейін ақсақал, сіз қажылыққа барғансыз ба? Деп едім, ой балам-ау, ондай мүмкіншілік қайда деді. Сол жерде ораза айы болатын. Сонан кейін жаңағы екі ақсақалға айттым, ақсақал, сіздерді биыл Алла жазса кіші қажылыққа осы діни басқарманың қаражаты менен жіберсек деп едік, қуанып кетті. Құдайға шүкір, екі ақсақалымыз барып қайтты. Келген кезде келіп рахмет айтып батасын берді. Сондағы айтқаны, жаңағы ақсақал көзіне жас толып тұрып, бұл жақсылықты мен балаларымнан көрмеп едім дейді. Біздің бұл істеп отырғанымыз мынау жастарға тәлім тәрбие болсын деген ниетпенен. Биыл Құдай қаласа Айым Торы деген апамыз барайын деп жатыр. Сол кісіні кіші қажылыққа дайындап жатырмыз, сол қарттар үйінен. Жаңа Айым Торы деген әжеміз.
Алла жазса ол кісі де барып келеді. Әрине, бұл үрдісті біз Алла жазса тоқтатпаймыз. Жаңағы қарттар үйіндегі ақсақалдарымыз, әжелерімізді міндетті түрде біз жылда жаңағы кіші қажылыққа өзіміз апарып әкеп отырамыз. Ержанға жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой. Мынау жақын арада елбасы үлкен бір мерейлі отбасы деген конкурсқа қатысып сөйледі. Иә. Сонда айтты. Мынау ардагерлер үйлер бұрындары болды. Ал мынау қазіргі мінекей үйлер, қарттар үйлері. Иә. Ал бұл біздің қазаққа, сонышты мұсылманға тән емес. Осыған байланысты сіздерді бір шаралар жүргізіп жатыр деп мен естідім. Иә, расында да бұл қазақтың бұрын соңды қазақтың елінде болмаған бір үрдіс қой. Иә. Мынау қарттар үйінің болуы, жетімдер үйінің болуы, жесірлеріміздің жылап жүргені бұрын соңды болмаған. Елбасы осыны бас айтты. Осы таңда біз қазір Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы жұма уағыздарында барлық мешіттер, ауыл аймақтардағы мешіттердің, қалалық мешіттерде осы қарттарды құрмет қылу, ананы құрмет қылу, жаңағы ата-анаға жасаған жамандығың болса да алдыңнан шығады, жасаған жақсылығың болса да алдыңнан шығатынын мынау жаңағы халыққа түсіндірудеміз. Әрине, мынау кішкентай Шешенстанның өзінде менің естуімше қарттар үйі мен жетімдер үйі жоқ екен. Жоқ. Кезінде бізде сондай нәрсе болды ғой, ақсы. Болды, бізде болды. Жаңағы әмеңгерлік болды. Жетімді жаңағы әкесінің баласы не ағасы бала ғып алды бауырына басып. Сондықтан бұл да бір кезіндегі өзіміздің дәстүрімізде бар нәрседен алыстап кеткеніміздің дәлелі ғой. Телефон сұрақ бар екен, қазір тыңдап тұрмыз сізді. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Мен Талдырғаннан Ахметов Амангелді. Ержан қажы. Ата бабамыздың дәстүрі бойынша бұрын кісі қайтыс болған кезде дәлел оқушы еді. Оның кейін Құран молдалар келіп, сол үйге келіп Құран хатымын жасаушы еді. Қазір оны неге жасамайсыздар? Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Қазір мынау осы жаназа деген мәселе өте актуалды мәселе болып тұр. Өйткені әр өңірде тіпті екі көрші тұрған ауылдың өзінде жаназа рәсімі екі түрлі. Жаңағы ағамыз айтып отыр ғой, дәлел оқымайсыздар деп мысалы. Жалпы біздің шариғатымызда мынау мәйітке дәлел оқылмайды. Ал енді кейбір ауылдарда, қазір кейбір өңірлерде бүгінгі дейін ол дәлел оқылып жатыр. Ал енді имамдарымыз жаңағы мәйітті шығарғаннан кейін қатым түсіріп, сол жаңағы сүйек шыққан үйге барып міндетті түрде Құран оқылып жатыр. Біз бүгінгі таңда жаназа кітабы деген кітап дайындап жатырмыз. Ақырын-ақырын уақытпен мынау бүкіл Қазақстандағы жаназаның жүру жүйесін бір қалыпқа келтіру. Ол үшін біраз уақыт керек. Сондықтан Құдай қаласа сіздің сұрағыңыз орынды, біз бұны ескереміз. Тағы да сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен Павлодар облысынан, есімім Базарбай еді. Бізде өңірлерде қазірет бар, қазіреттер. Нәзірі ғабдылу ақит қазірет бар, мен Шалдай деген орман шаруашылығынан. Одан әрғарай мен ұл әкем көрші Алтай өңірінде жақын жерде жатыр, Шәкар қазірет. Қазан, Тройск қалаларында 18 жыл оқыған, осы Левеж ауданының қазіреті болған кезінде. Осыларды бізде зерттеуге негіз зерттелмейді екен. Рахмет сұрағыңызға, өте жақсы. Рахмет ақсақал, өте орынды сұрақ. Мынау 2014 жылы дін мен дәстүр жылы деп жарияладық. Осы биылғы жылы мынау тарихи мешіттерді біз зерттеу жұмысын жүргізіп кеттік. Мақалалар дайындап жатырмыз. Жаңағы кезіндегі
Osa Kazak toprağında dinge hizmet etken dini hizmetkerler turalı jañağı biz mahallalar dayında umutulup kaldı. Mesela jañağı Nawan Hazret'tin özü kanday. Еңбектері бар. Еңбектері бар. Кешегі мынау шоқындыру саясатының өзінде тоқтатқан адамның біреуі көптеген халыққа жаңағы еңбек еткен азаматтар, діни қайраткерлер деп білуге болады. Осылардың барлығын енді-енді біз қолға алып жатырмыз. Жаңағы еңбектерімен танысып, жаңағы сол кісілердің жаңағы атына Құран бағыштап біраз жұмыстар жасалып жатыр. Құдай қаласа, бұл да біздің осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жаңағы күн тәртібінде бар нәрсе. Тағы да телефон сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Алло? Үзіліп кетті. Ал мына имамдардың білімін қалай арттырасыздар сіздер? İmamlardın, bunu Kazakistan Müslümanların başkanması neyiz? 4 bağıtta damu yolunu alğamız. Sonun biri osı imamlardın bilimdiligin, biliktiligin arttıru. Osturgu da bükül öngürlerde seminarlar ötüp jatır, treningler ötüp jatır. Onun üstünde, jañağı bizde Almatıda İslam İnstitutu var. Osı İslam İnstitutu'nun mına oku jüyesin bir jüyege keltirdik. Yani terengdettik. Және осы жаңағы методикасы дейміз, оған біраз пәндер де қосылды. Ол мынау шешендік сөздер, қазақ тілі, әдебиет, заң, және психология осы пәндерді кіргіздік. Өйткені біздің имамдарымызға қажетті нәрсе осы пәндер деп есептеймін. Неге десеңіз, біз халықпенен жұмыс істейтін болғандықтан biz жаңағы қалай халықпенен тығыз қарым-қатынаста түсіп жұмыс істей аламыз. Осы түргіде әдістемелік кітап дайындадық. Белгілі мамандарды шақырып, семинарлар өткізіп жатырмыз. Имам қалай жамағатпенен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп кете алады. Және өздерінің уағыздарына кешегі шешендердің сөздерін қалай қосу керек. Біздің имандылыққа байланысты шешендеріміздің айтқан сөздері көп. Оны ұтымды пайдаланса, жамағаттың құлағына жағымды. Міне осы тұрғыда біраз жұмыстар жүргізіліп жатыр. Және оның үстіне осы институтта біз халал стандартқа байланысты да дәріс берілді. Бүгінгі таңда 250 имам оқып сертификатын алды. Тағы да сұрақ бар екен. Тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Алло, ассаламу алейкум. Бұл Алматы қаласынан Мариям Абуталып қызы. Осы жаңа хабарларыңызды көріп, жаңа қажылық туралы естіп, шында да биыл қызыл, мен Алла нәсіп етіп, биыл қажылыққа бардым. Және мынау Ержан қажы айтқанындай, биыл қызылғы қажылық, мен өзім бір жет барып отырмын, бірақ дегенмен де өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған екен. Сол үшін мен алғысымды айтайын деп едім. Мен Алматыдағы Хикмет компаниясы арқылы бардым. Рахмет, рахмет, рахмет. Алла разы болсын сізге. Үлкен рахмет ниетіңізге. Міне мен жаңа өзім баға беріп едім ғой. Енді көрермен баға беріп жатыр. Халықтың бағасы бізге маңызды. Ал енді тағы да менің осы енді бір басқа бір сұрақтарға бір көшейін. Ержанға қарсы болмасаңыз. Иә, иә. Әр түрлі ағымдар бар. Осыған байланысты қандай жұмыстар істеліп жатыр? Жалпы оларды қалай білуге болады? Көп болмаса да анда-санда жұма күні барам. Әр түрлі көзім тастаймын ғой. Yeah. Түрсі, тұрсы, киімі басқаша. Иә. Сіз жаңа дұрыс айттыңыз. Қалай жатырға болады ұстанды? Сөзіңізде. Ағым деп бастадыңыз. Дұрыс па? Иә. Сөздің өзі айтып тұр. Бұны бұларды ағымдар деп айтады. Неге десеңіз, бұл тасқын су сияқты ағып өте шығады. Шахристани деген ғалымның Милал уль Нихал деген кітабында осы ислам дініндегі ағымдарды жазады. Анау жаңағы 8-ші ғасырдан бері келе жатқан ағымдарды жазады.
Sonda karab oturup kança mamın ağımdar boğun. Bırak solların biriyu gazır at atalmay kaldı. Ütken olar ağı böte şıktı. Bırak taskın sol bop ağı bötkenin giyin, arine artında köptegen ziyan kaldırdı. Bugüngü ağımdar ağız berten baskı ağımdar şıkadı. Bül ağım degen sol. Buğan birden bir istep jatkan jolumuzumuz en birinci mınau jastarımızda sol ağımda jürgen tüsündürme jolumuzun jürgüsü. Jaña özümüzdün dastörlü dinimizdün kunluluktarın tüsündürü. Jene ol sol meşittin baska özümüzdün dastörlü dinimiz ustap jürgen jamaattar menen biriktiргиmiz keled. Ol üçin biz meşittirde sporttuk şaralar uyumdastırıp jatırmız. Жаңағы доп ойнау, волейбол ойнау деген сияқты, олардың барлығы жастар ғой. Сол жаңағы барып бірге доп ойнап, бірге жаңағы волейбол ойнап, сөйтіп жастарымыз ақырын-ақырын араласа бастады. Имамдарымыз бен араласа бастады. Әрине, бұл біраз уақытты еншілейтін жұмыс, әйтсе де бұл жұмысты тоқтатпау керек. Екінші мәселе халықты ақпараттандыруымыз керек. Бүгінгі таңға дейін халқымыз діни мәселеде ақпараттан баған. Жай ауылдың бір тұрғынынан жалпы дін туралы сұрасаңыз білмейді. Дұрыс қой. Дұрыс. Ал енді сіз қазір Еуропаға барып, бір жасынан немесе жасамысынан дін туралы сұрасаңыз, барлық діндерді айтып береді. Бірақ ол дін ұстамайды. Ұстап жүрген жоқ, бірақ айтып береді. Ақпараттанған деген сол. Мынау жаңағы ажырата білетін сол. Иә, антивирус салу керек, ажырата білет. Біздің бір қиыншылығымыз жаңағы діни мәселелерді оқу орындарында басқа жерлерде бір кеңірек таныстыру керек десек, жаңағы адамдар ойлайды, барлығы жаңағы молда болып кетті, бәрі діндер болып кетті. Жоқ, ондай емес. Ол жаңағы өсіп келе жатқан бала барлық діннен мағлұмат алған болса, ол басқа бір ағымдардың жетегінде кетпейді. Ал енді ол дінді ұстау-ұстамау әр жаңа жұмыр басты пенденің өзінің құзырындағы нәрсе. Ержан ғой, тағы да бір сұрағым бар. Осыған байланысты болу керек деп ойлаймын мен өзім. Баяғыда осыдан 5-6 жыл бұрын парламентте үлкен бір айқай болды. Мына ата заңымыз әр түрлі басылымдар басып, соған байланысты қателіктер келіп жатты. Сол сияқты Құранда қазір шығаратын әр түрлі баспаналар бар. Оның үстіне оны аудару. Аударушылар әр түрлі аударушылар. Соған осы мен жақын арада осы емханада болған бір Талғат дегенім, маған осы Ержан қаздан сұраңызшы. Менің қолымда осыдан бір 2 жыл, 3 жыл Құраны бар дейді. Көне араб тілінде жазылған. Ол жерде басқаша аударылған дейді. Осыны қалай түсінуге болады? Өте орынды сұрақ. Мынау Құранның ішіндегі аяттар дейміз ғой. Осы аяттарға мағына беру, мағына бергенде әр түрлі ағымда жүрген жаңағы орта сол өзінің ағымына байланысты мағына береді. Көрдіңіз ғой. Міне, осы жерден жаңағы жастарымыз әр түрлі Құранның аудармасын оқып, әр түрлі ағымдарға кетіп жүрген сол. Сол үшін біз Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы жаңа Құранды аударып қазақшаға шығардық. Қазір елдің қолына таратып жатырмыз. Құдай қаласа, жақын арада Түркия еліне барып, сол нені аударған Құранымызды 10 мың данаға дейін, 20 мың данаға дейін сол жақтан көбейтіп, әкеп елдің қолына тегін таратпақшымыз. Жаңағы сұрағыңыз орынды. Ол жердегі сол мәселе түсінбей жатқан, сол Құранның аятын әркім өзіне жақындатып аударады, бұрмалайды. Осы тұрғыда жаңағы Құранның бізге жаңағы елдің қолына өзіміздің жаңағы немен таратылы аударылған кітапты біз Құдай қаласа ақырын-ақырын таратып жатырмыз. Енді бірден бүкіл халықтың қолына беруге біздің күйіміз жетпей жатыр. Ержан ғой, тағы да сіздің өзіңізден осы міндеттерді мен айтуым керек көрермендерге деген сөзіңіз болса, рұқсат тілегіңіз бар ма? Ниетіңіз бар ма? Енді қазақта мынандай бір сөз бар. Бағаламасаң бақ кетеді дейді.
Sonan kiyin ırs kayda barasın deyt. Bakıt kayda barasın deyt. Sonda jañağı ırsı berekeli elge baram deyt. Bugünkü taŋnın kadırın bilmemiz gerek. Ol üşin bir ülken danalıkta kerek jok. Mınau körşiles elde bolup jatkan jayttarga karap bugünkü taŋda bizdiñ elimizdegi tınçtıkka şükür aytuwımız gerek. Jäne sol egemendigimizdi, sol tınçtığımızdı är Kazakstanın azamatı alakandai, alakanına salıp balasındai ayalau kerek. Bul tınçtık bar jerde bereke bar, ıntımak bar jerde ırıs bar. Jäne dinimizde osındai elde damıt. Kazak ata-babamız katta aytsa da rast aytkan. Oroza namaz toqtuqta dedi. Ne üçin? Eger tınış bolmasa kanday oroza, kanday namaz? Mine. Kudayga şükür men elime aytatın ötünüşüm osı egemendigimizdin tävelsizdigimizdin kadırın bilsek. Kadırına jete bilsek. Birligimizdin kadırına jete bilsek. Degim keledi. Ержан қажы, жаңа сіз естіген шығарсыз, кешеде тікелей эфирде көрсетті, елбасы осыған үлкен мән беріп жатыр. Тыныштыққа, ауызбіршілікке, ынтымақтастыққа. Міне осыған байланысты сіздер ертең осы біздің көзқарас бағдарламасы шыққаннан кейін бір мәселелер көтересіздер ме, жоқ па? Міндетті түрде мынау елбасының айтқан сөзіне байланысты. Елбасының айтқан сөзіне байланысты біз әр уақытта мынау Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жұма күнгі уағыз насихатқа біз тақырып беріп отырамыз. Сонда елбасымыз мынау ата-ананы құрметтеу туралы жақсы көтерді. Соны біз жаңағы бүкіл ауылдың имамдарына жаңағы ата-ана туралы айтыңдар дедік. Мынау жетімдерге қайырымдылық жасау туралы айтты ол кісі. Әмінде осындай мәселелерде біз міндетті түрде бетбұрыс бар ғой. Бетбұрыс бар әрине. Бетбұрыс бар, Құдайға шүкір. Жаңағы елбасымыздың қасиетті жер Ұлытауда айтқан дін туралы, діни ахуал туралы айтқан нәрсе жаңағы жайттары бұл біздің имамдарға үлкен тағылым болды. Міне осы мәселеде де имамдарымыз елдің ішінде жақсы уағыздар айтып жатыр. Жалпы егер дін дұрыс болса, бұл мемлекеттің үлкен көмекшісі. Елдің тыныштық болуына үлкен ұйытқы болады. Құдай қаласа, біз осы мәселеде, осы салада аянбай еңбек етуге дайынбыз. Ержан қажы, рахмет. Бүгін Хабар агенттігіне 19 жыл болып отыр. Сол мерекеге сіз бүгін біздің бағдарламамызда отырсыз. Ниетім жақсы екен менің. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермен.